Сен бұл үйде ешкім емессің, бұл барлығы сен үшін, Дариға, және біздің Әлібек үшін. Ол осы сөзді жиі айтатын, сондықтан бұл сөз Дариғаның санасына мәңгілікке сіңіп қалған еді. Уақыт өте келе олардың бақытты әрі қалыпты өмірінің үйреншікті сөзіне айналды. Ол бұл сөзді екеуі ескі әрі дымқыл иісі аңқыған жалдамалы бір бөлмелі пәтерден көшкен кезде де айтқан, алғашқы отбасылық көліктерін сатып алуға алғашқы жарнаны төлегенде де дәл осы сөзді қайталады. Жаңа көліктің іші пластиктің иісімен бірге үлкен үміттің лебін сездіріп тұрғандай еді. Ал Дариға оған сенді, қалай сенбесін, ол оны шын жүрегімен жақсы көрді. Үйдің берекесін ойлайтын сабырлы әйелдер ғана сүйе алатындай сүйді. Бар болмысын арнап өз өмірін оның өмірімен бір тұтас етіп жіберді. Коммуналдық пәтерде өсіп көршілердің күнде жанжалын тыңдап ержеткен Дариға үшін дәл осындай отбасы ең дұрыс үлгі болып көрінеді. Күйеуі отбасының тірегі, барлық қиындықты шешетін жанал, өзі үйдің жылуын сақтайтын тыныш мекен. Ол олардың алғашқы күндерін ұсақ бөлшектеріне дейін ұмытпаған еді. Кедейлік дөрекі сөз болғанымен шындық осы еді. Айлықтан айлыққа дейін күн көру, жамаулы колгот киді, шалбардың астына жасыру, сорпаға тек тауықтың арқасын ғана пайдалану. Сол кезде Дәурен полицияға енді ғана жұмысқа тұрған болатын. Айлығы мардымсыз еді. Әлемге ренжіп жүретін, бірақ түнде ескі төсекте оны құшағына алып, бәрінде жеңеміз Дариға, бізде бәрі болады, өз үйіміз болады, үлкен бақшасы болады деп сыбырлайтын. Ал Дариға оның иісін жұтып жатып сол бақшаны көз алдына елестететін, терезенің түбіне міндетті түрде раушан гүлін отырғызатынын армандайтын. Өзі екі ауысымда кеңседе жұмыс істейтін, күні бойы қағаздарды реттеп тапқан ақшасының бір тиынын да қалдырмай ортақ қорға әкелетін. Өйткені күйеуі отбасының басшысы болатын, құжаттарды рәсімдейді, банктермен сөйлеседі, барлық маңызды шешімді қабылдайды. Ал өзі үйдің тыныштығын сақтайтын сенімді тірек. бұл жағдай оны толық қанағаттандыратын. Дәурен алғашқы көлікті рәсімдеуге кеткен күні Дариға жаңа туған Әлібекті құшағында тербетіп отырған еді. Бала іші ауырып тоқтамай жылай берген. Дариға, сен неге менімен бірге жүресің? Кішкентай баламен кезекте тұру қиын ғой, барлығын өзім бітіремін, сен демал деп маңдайынан сүйді. Ол ризашылықпен келісті. Демал жаным. Осы сөздің өзі оның көңіліне тыныштық сыйлаған еді. Кейін армандаған үйлері де алынды. Екі қабатты шағын үй ауласы арамшөп басып кеткенімен ол үшін бұл жұмақ сияқты болатын. Дәурен бірнеше апта бойы мекемелерді аралап құжаттарды рәсімдеп жүрді. Ал Дариға үйдің ішін жоспарлап жатқандай түсқағаз жапсыратқандай перде іледі. Әлібектің төсегі қай жерде тұрады, барлығын өзі ойластырды. Ол бұл үйге тек ақшасын ғана емес, жүрегінде салды. Декреттік демалыстан мерзімінен бұрын шығып жұмысқа қайта оралды. Ескі түсқағаздарды өзі сыпырды, қабырғаларды өзі бояды, терезелерді өзі жуды. Үйдегі әрбір шеге, әрбір жастық, әрбір ұсақ бұйым оның махаббатымен таңдалған еді. Бұл үй оның жан дүниесінің бөлшегіне айналды. Өз қолымен тұрғызған ұясы болатын. Көп ұзамай олардың өміріндегі тағы бір қуаныш келді. Шағын шие түстес жаңа көлік. Бұл енді Дариғаның көлігі еді. Әлібекті үйірмеге апарасың, дүкенге барасың, маған тәуелді болмайсың деп Дәурен жүрек пішінді салпыншағы бар кілтті қолына ұстатты. Дариға қуаныштан көз жасын тыя алмады. Міне армандары орындалды. Олар бәріне бірге жетті, нағыз отбасы болды. Бірақ ол көлікті әлі дұрыс мініп те үлгермеді. Әдемі нөмір алсам деп кейінге қалдыра берді. Тек күн сайын көліктің қасына барып жылтыраған капотынан сипап салонға отырып жаңа көліктің ерекше иісін жұтып үнсіз күлімсірейтін еді. Осы қуаныш оған үйді түгел жинастыруға күш берді. Өмірі қандай мінсіз болса, барлық құжаттары да дәл сондай тәртіпте тұрсын деп шешті. Әдемі папкалар сатып алып барлық құжаттарды реттеуге кірісті. Шкафтың үстінде ескі аяқ киімнің қорабы тұр екен. Дәурен барлық маңызды қағаздарды соған салып кейін реттейміз деп қоя салатын. Дариға қорапты ашты. Міне неке куәлігі, міне Әлібектің туу туралы куәлігі барлығы орнында. Ал мынау үйдің құжаттары салынған қалың папка. Ол папканы алақанының жылуымен сипап қойды. Үйдің мекен-жайын тағы бір рет қарап сүйсінгісі келді. Құжатты ашып оқи бастады. Кенет көзі бір жолға тоқтап қалды. Меншік иесі Тамара ханым. Дариға оқығанына сене алмады. Тамара ханым оның енесі еді, жақсы адам болатын, бірақ бұл құжатта оның аты неге тұр? Ол тағы бір құжатты ашты. Бұл мемлекеттік тіркеу туралы куәлік еді. Онда да дәл сол жазу. Меншік иесі Тамара ханым. Дариғаның екі қолы мұздап кетті, жүрегі тарсылдап соғып кеудесіне сыймай бара жатты. Дариға абыржып қалған күйі қораптағы қалған құжаттарды асығыс қарай бастады. Отбасылық көліктің техникалық төлқұжатын ашты. Иесі Тамара ханым жүрегі алқымына тығылып дем алу қиындай түсті. Соңғы үміті өзіне сыйға берілген
шие түстес жаңа көлік еді, бірақ оның тіркеу куәлігінде де дәл сол есім тұр. Тамара ханым қорап оның қолынан түсіп кетті. Қағаздар еденге қураған жапырақтай шашылып қалды. Оның көлігі, оның үйі, олардың бүкіл өмір сөйтсе ешқайсысы өзінікі емес екен. Барлығы жалған болып шықты. Осы уақытқа дейін өзі өмір сүріп келген бақыт тек әдемі безендірілген көрініс қана екен. Ал өзі сол көріністегі басты кейіпкер болғанымен ешнәрсеге құқы жоқ болып шықты. Өзін аңғал жан екенмін деп кінәлатқандай, ақымақ болғанмын деп іштей күйінді, бірақ жыламады. Көз жасы ішіне қатып қалғандай болды. Ол үнсіз еденде отырып кештің батқанын күтті. 1 сағат өтті, 2 сағат өтті, 3 сағат өтті. Есіктің құлпы ашылған дыбыс естілгенде де орнынан қозғалмады. Дәурен көңілді күйде үйге кірді. Қолында Дариға жақсы көретін тәтті тоқаш бар еді. Дариға, еденде не істеп отырсың? Ол жердегі шашылып жатқан құжаттарды көрген сәтте сөзін аяқтай алмай қалды. Жүзіндегі күлкі әп-сәтте жоғалды. бұл не? Дәурен. Дариғаның дауысы өте тыныш шықты, бірақ сол тыныштықтың өзінде ауыр өкпе сезіліп тұр. Дәурен жымиып жағдайды жеңілдеткісі келді. Соны айтып тұрсың ба? Бұл жай ғана рәсім ғой. Мен полицияда жұмыс істеймін. Егер атымызда ешқандай үй болмаса, мемлекеттен қызметтік пәтер алуымыз мүмкін. Мұның бәрі өзіміз үшін, отбасымыз үшін жасалды. Бұл өтірік, деді Дариға жай ғана. Дариға, бастамашы болма, сен мұндай шаруаны түсінбейсің. бұл ер адамның ісі. Отбасына не дұрыс екенін мен шешемін. Ол мұны кішкентай баламен сөйлескендей паң түрде айтты. жоқ, Дәурен, мен бәрін түсініп тұрмын, бірақ бұл құжаттардың ешқайсысында менің атым жоқ. Ал мұнда менің де ақшам бар, менің еңбегім бар, менің ұйқысыз түндерім бар. Дәуреннің жүзі қатайып кетті. Даусындағы жұмсақтық жоғалып ашуға айналды. мен солай болуы керек дедім. мен осы отбасының басшысымын. нені кімнің атына жазатынымды мен шешемін. мен ақша табаммен жүгіріп жүрмін. сендер ештеңеден тарықпасын деп бәрін жасап жүрмін. ал сен менің үйімде тұрасың, менің көлігіммен жүресің, сонда да көңілің толмайды. менің үйім, менің көлігі. Осы сөздер Дариғаның жүрегіне пышақтай қадалды. сол сәтте оның көзі толық ашылды. Дәурен өзін осы үйдің жалғыз қожайыны деп есептейтін. ол әйелі ешқайда кетпейді деп сенімді болды. аздап ренжіп, кейін бәрібір кешіреді деп ойлады, бірақ бұл жолы бәрі басқаша еді. Дариға үндеместен орнынан тұрды. оны жоқ адамдай айналып өтіп жатын бөлмеге кірді. жоғарғы сөреден жол сөмкесін алып өз киімдерін жинай бастады. кейін Әлібектің киімдерін де сала бастады. не істеп жатырсың деп Дәуреннің даусы дірілдеп шықты. ақылыңнан адастың ба? Қайда барасы? баратын жерің жоқ қой. сол кезде Дариға тоқтап оған тік қарады. көзінде жас та жоқ, өкпеде жоқ, тек мұздай салқындық қана қалды. мен сенің үйіңде тұрмаймын, Дәуремен ұлымды ал кетемін. осы сөзден кейін ғана Дәуреннің өңі өзгерді. ол қарсы алдында бұрынғы жуас әйелін емес, өз шешімінен қайтпайтын мүлде басқа адамды көрді. сөмкенің ішінде жатқан Әлібектің кішкентай жемпірін көргенде бәрін түсінді. ол жеңілген еді де көлік те банк есеп шоттары да өзінде қалуы мүмкін, бірақ отбасы кетсе олардың ешқайсысының мәні болмайтынын енді ғана ұқты. Дариға, тоқташы, өтінемін, бәрін сен айтқандай жасаймын, барлығын қайта рәсімдеймін, тек кетпеші. Әлібекті алып кетпеші. ол тізерлеп отырып Дариғаның қолынан ұстап жалынды, бірақ Дариғаның жүрегінде аяныш қалмаған еді. сенде 1 ай уақыт бар, Дәурен. 1 айдың ішінде барлық мүлік ортақ меншік болып рәсімделеді. үйде 2 көлік те барлығы екеуміздің атымызда болады. егер 1 айдан кейін дайын құжаттар менің қолымда болмаса, мен ұлымды алып мәңгілікке кетемін. келесі 3 апта нотариустар мен мемлекеттік мекемелердің арасында өтті. бұл жолы Дариға ешнәрсеге сенбеді. әрбір құжатты өзі оқыды, әрбір сөйлемді өзі тексерді, әр нөмірді мұқият қарап шықты. Дәурен үнсіз жүрді. Алғаш рет әйеліне құрметпен қарай бастағандай еді. 3 аптадан кейін олар тағы да ас үйде қатар отырды. Дариғаның алдында жаңа папка жатты. құжаттардың бәрінде 2 адамның аты жазылған еді, Дәурен мен Дариға. Дәурен оның